армысыздар ардактагайын эфирде диалог бағдарламасы және оның тізгінінде мен Ақжігіт Абзалбекұлы. Бүгінгі ортаға салып талқылайтын тақырыбымыз әділетті мемлекет жайында болмақ. Ел президенті де бірнеше жолдауында айтып өткен жаңа Қазақстан, жаңа бағыттар, жаңа жоспарлау, жаңа жобалар барлығы да ел мүддесі үшін атқарылуы керек. Расында да осындай жүйелі жұмыстар жүзеге асатын болса, ел ертеңі қашанда жарқын болмақ деген тамаша тілекпен біз бағдарламамызда бастайық, құрметті көрермен. Студиямызға келіп жайғасқан құрметті мейманымызбен таныс болыңыздар. Бейсенбек Әлсейіт Мырза, Абай облысының әділет департаменті басшысының міндетін атқарушы. Аға, қош келдіңіз. Қош көрдік. Көңіліңіз қалай? Жақсы. Енді жалпы тақырыптың өзін әділетті мемлекет деп бағдар қалып отырмыз. Расында біз енді мемлекеттік жаңа Қазақстанға тоқталмастан бұрын өзіміз енді біраз жыл күткен сүйінші хабар Абай облысы. Жаңа Абай облысында әділет департаменті құрылып жатыр. Бүкіл аймаққа қызмет ететін осы мекеменің негізгі бағыты қандай болмақ? Сұрағыңызға өте рахмет. Менің айтайын дегенім, бізде сіздер сияқты өзіміздің Абай облысының құрылғанына қатты қуаныштамыз. Ағымдағы осы 2022 жылдың 22 июнінде әділет министрінің бұйрығымен Абай облысының әділет департаменті құрылған болатын. Сонан бері бізде мемлекеттік тіркеуден өтіп, бүгінгі күнде 1 июльден бастап осы Абай облысында қызметімізді атқарып жатырмыз. Негізіндегі әділет департаментінің көрсететін Абай облысының қызметі, ол бірінші мына коммерциялық емес ұйымдарды, сосын мына мемлекеттік ұйымдарды тіркеуден өткізу, солардың өкілеттіліктері мен жаңағы филиалдарын тіркеуден өткізу болсын. Екінші бір жағдайымыз, ол заңды тұрғыда осы Абай облысының еліне заңды қызмет көрсету. Үшіншіден, ол мәжбүрлеп сот шешімінің орындау саласында, қазіргі біздерде көп шайсақ сот орындаушылар деп айтамыз, солардың саласында қызмет жасау. Сонымен бірге тағы да бір жаңа сала, ол зияткерлік меншік құқығын қорғау. Бүгінгі күнде өзіңіз білесіз, біздердің де Қазақстан, оның ішінде Абай облысында да көп өнертапқыш, көп өздерінің еңбектерін шығарып жатқан азаматтар болатын болса, солардың келешекте құқықтарын қорғау, келешекте солардың сол тапқан авторлық құқықтың иесі сол кісі екенін анықтайтын зияткерлік меншік құқығы осы әділет департаментінде болады. Әрине, бұл уақыттарда қазіргі аз ғана уақыттың ішінде біз осы салада бәрін құрып болдық. Бүгінгі күнде жұмыс жасайтын біздің жергілікті атқарушы органдардың тіркеу, жаңағы мектептерді тіркеу, олардың бәрі біздерде қазір қарқынды жұмыстар жүріп жатыр. Бүгінгі күнде бәрі жағдай біздерде бар, оларды уақытылы мемлекеттік тіркеуден өткізіп, олардың ары қарай өз салаларында жұмыс жасауға барлық жақсылықтар жүргізіп, жағдайлар жасалып жатыр. Сіздердің осы эфирлеріңізді пайдаланып отырып, егер де ондай әлі тіркеуден өтпеген ұжымдар, емесе мекемелер болатын болса, мемлекеттік біздерден өтуге бүгінгі күнде толықтай мүмкіндік бар. Ал халыққа қызмет көрсету жағы, бұл басты елге көрсететін құқықтық жағдай. Оны президентіміздің өзі де биылғы жылғы 2 жолдауының 11-16 марттағы да 1 қыркүйекте болған жолдауында да баса назар аударып айтқан. Бұл тақырыптарда біздердің қазіргі кездерде сіздердің осы эфирлеріңізді, жаңағы бұқаралық ақпараттарды, жаңағы
кабелдик желистердин баарын пайдаланып аткан жеке паракчамызды ачып койгонбуз. Сол паракчаларыбызда Adliyet gezetin kanday soraklar kökü testi bolatın bolsa bugünkü günde bizge keripti kereki jok. Sol jerge jazıp sonda ornalaştırıp sol parakşa arkalı elektronda ya bolmasa başka da jol menen bizden ala alatı. Barlık tapsırmanı. Osunda jumıstar bugünkü günge jürgizip atırmız. Biz birinci bizden birinci osu jumış, iki aydan beri jumış jasaganımızda sizlerge kelip, halkka osu jasap atkan işimizden atkaratın kelesekte kanday oyumuzdun barın bölüşüge келип отурмуз. Тамаша ие. Расында да ашыктыгыңызга рахмет. Барлык сабылдарга жакшы жооп берип, тосулмайтыныңызды бирден байкап отурмуз. Жалпы адилет департаменти деп жатırmız, э? Халык расында да мындай сала кызмет көрсөтпөгөндөн кийин Семей жүрчүлүгү үчүн, Абай облусунун тургундары үчүн бул таанс эмес дүйнө болуу мүмкүн. Hazırlık tanıda. Şimdi bir din söz basın olsa Adalet Ministerliğinin atkarıp jatkan jumısına tolığıraq toxtalıp bunu tanıstırıp ötsek. Adalet Ministerliğinin atkarıp jatkan jalpı memleketlik damu strategiyalarını hazırlaydı. Onu iske asırat, jäne sonun iske asuuna katsat. Birinciden. Ekinciden, zan jobasını jasauda ұйымдастырат. Жан жобасының ары қарай мемлекеттік салада мемлекеттік квазигосударственныйсында жұмыс істеуіне көңіл бөледі. Міне ең бүгінгі күндердегі халықаралық жаңағы келісім шарттардың сондағы біздің Қазақстанның мүддесін қорғайтынын, Қазақстанның өзінің қойған саяси позицияларының сол жердегі жақсы болуына заң тараптарымыздың қазіргі дамыған мемлекеттермен қатар тұруына осының бәріне экспертиялық жаңағы нелер жүргізеді, тексерістер жүргізеді, жаңағы соның қабылдануына көмек көрсетеді. Міне, онымен бірге халықтың бостандығы, халықтың жаңағы өзінің құқықтары туралы заңдардың бәрі осы Әділет министрлігінің іргесінде оқылып, Әділет министрлігінің іргесінде әзірленіп, солар өткізіліп жатады. Ендігі өзімізге келіп айтатын болса, бүгінгі күндегі Әділет департаментінің осы уақытқа дейін, білесіз, біздер былтыр қана жаңа заң қабылдадық, ол жаңа адвокаттар туралы заң және заң палатасы туралы заңдар болған. Осыған сәйкес бүгінгі күндегі ол заңның бұрынғы адвокаттар туралы заңның түбегейлі өзгеріп, қазіргі заң талабын, заң қорғау, адвокаттардың мәртебесі туралы заң бүгінгі күннің біздің осы өміріне тура келеді. Атап айтатын болсақ, бұл заң тек қана қабылданып қалған, қабылданғаннан бері қосымша оны жаңағы халыққа қызмет көрсету жағының жақсарту жағында көпнеше әзірленіп өзгерістер енгізіліп жатыр. Сондай өзгерістердің бірі ол халыққа қызмет қылу, не ол қызметтің адвокаттармен көрсететін мемлекет тарапынан ақшалай төленуі. Бұл дегеніміз Қазақстан Республикасының азаматы, біздің Абай облысының азаматы. Белгілі бір жағдайда, тосын жағдайда, қиын жағдайда қалған уақытта оған мемлекеттің ақшасы төленіп, адвокаттық көмек көрсетіле алады. Ол көмек қылмыстық іс бойынша болған жағдайда, азаматтық іс жағдайы болғанда, әкімшілік іс жағдайы болғанда. Сонымен қатар әрбір азамат, әсіресе мынау әлеуметтік жаңағы қиын жағдайда қалған азаматтарды мысалы алимент туралы, не болмаса біздің қандастарымыз мына келіп жатқан біздерге, солардың өздерінің құқықтары, өздерінің жаңа бостандықтары туралы жағдайда біздерден келіп, адвокаттардан келіп консультация ала алады. Жалпы өзге мемлекеттерден келген қандастарымыз, иә? Қандастарымыз өзгеден. Сосын өзіміздің азаматтар жаңағы алимент туралы мысалы
kanday dokument ötküzüp, misal, köp jağdaylarda ayel adamlar bolat, misal, bir neşe yıl, yalnız bir neşe ay aliment ala almay jürgen. Aliment ala almay jürgen sebebi kanday dokumenttin kayda aparıp, kik aparu kerek eken bilmeytin jağdaylar kezdesip atat. Men osunday jağdaylarda jağa korgaushuga advokatka joligip, advokat olarga sol osu сұрақтары бойынша, алимент жағы бойынша, жаңа қандастардың келгендегі өздерінің құқықтарын, қандай азаматтық алуға болатын, қандай-қандай документтерді жинау керек, қандай документ өткізу керек, бәрі оларға ақысыз өткізіледі де, өткізілген. Яға жалпы жаңа адвокаттар жайлы, қорғаушылар жайлы айтып өттіңіз. Негізгі қазір қоғамда көріп жүрміз, зейнетке кеткен қорғаушылар бар, иә? Öz zeynetine ketip, yani kizmetini toxtatkan. Bırak onlar da qorğaushı bolıp, qazirgi taŋda tüse aladı mı? Mısalı, zaŋ salasında kizmet istep, mısalı, sot bolıp, advokat bolıp, sot bolıp, prokuror bolıp, yani milice salasında istep, pensiyaya ketkendir advokat bolıla mı, dep otursuz? Joq, advokat salasından, ye? Осы саладан зейнетке кеткендер, ары қарай да қызметін жалғастыра ала ма, егер бір жерде тіркеуде қызметте жоқ болса? Ол әрбір адвокат, Қазақстан Республикасының адвокаттар туралы заңына сәйкес, ол адвокаттық қызметті істеу үшін бірыңғай жаңағы ақпараттық жүйенің е-адвокатурасында тұру керек тізінде. Ол біздерде, мысалы, Абай облысының коллегиясы бар ғой, адвокаттар коллегиясы. Соның мүшесі болу керек. Я болмаса, осы Қазақстанда қандай адвокаттар алқасы бар, сонда тұрып, сонан кейін өз қызметін жасай алады. Ondan başka bugünkü kezlerde osı jaŋa zaŋ qabıldangandan keyin bizlerde zaŋgerler palatası aşıldı. Ol jaŋa institut. Bunda jaŋa özüŋiz aytkandai zeynetke ketkendere ya bolmasa jaŋa neye uzak yıllar zaŋ salasında kızmet etip ketken kişiler advokat bolup istegisi kelmeytin bolsa osı zaŋgerler палатасында сонда тізімде тұрып өзінің жұмысын арғарап жүргізуге болады. Ол кісілердің қорғаушылардан айырмашылығы ол кісілер әрбір өзінің бастайтын ісін жаңағы өзінің қорғауындағы азаматтың әлгі сенім хат алып сол сенім хатпен жұмыс жасай алады. Бірақ ол да жаңағы заңгерлер палатасының тізімінде болу керек. Бұл Қазақстандағы заңгерлердің беретін жаңағы көрсететін жұмыстарының сапасын қадағалау жаңағы сапасына жаңағы разы болмай, я болмаса түсінікті болмаған жағдайда әділет департаментіне түскен шағымдарды қарау кезінде ол азаматтың бірінші жаңағында не берер кезде, заңды көмек берер кезде, оның сол палатада тұратқаны ма, тұрмағаны туралы анықталады. Ол өз кезегінде дұрыс деп ойлаймын, себебі әр нәрсенің, көрсетілген нәрсенің оған бір жағынан бір жүйеде қалыптасуына көмектесетін жағдай деп. Осы жалпы жаңа адвокат тар жайлы заң шығарғандарыңыз арасында да бұқаралық ақпарат құралдары естіп біліп жүрміз. Заң шығару жұмысын жоспарлау құқықтық насихат саласын жүргізудегі осы әділет органының қызметі қандай? Әділет органының қызметі бүгінгі түнде таңда бұл жақтарда олардың қорғаушылардың болсын, адвокаттардың, я болмаса жаңағы заңгерлер палатасының ұжымының болсын, қазіргі кездерде біз олармен жақын қорыма қолдық жұмыстар жүргізудеміз. Олардың жұмысының үйлестіру бағытындағы халыққа көрсететін олардың ісінің сапасының дұрыс болуы. Әрине олар өздері жеке
karalat, jeke jürgizet, bırak solarga advokat bolup, advokattık lisenziyanı alıp, advokattın sol lisenziyasının arğara jumış jasavı, ol adlet organlarında jüzege asırlatın nersi. Ol tolığırağı aytatın bolsam, her bir azamat, özünün kolunda zangerlik bilimi var. 2 жылдан төмен емес заң саласында істеген жаңағы өтелімі болса, сонымен бірге егер де ол өзінің адвокат боламын деп 6 айдан 1 жылға дейін жаңағы стажировкада тәлімдемеден өткен болса, содан кейін әділет департаментінің жанынан ашылған лицензия берудің комиссиялық отырысы бар. Сонда екі этапта экзаменнен өтеді. Ол бірінші этапы тестирование деп айтады. Тест арқылы өткізу. Онда 90 сұрақ бар. 120 сұрақ бар. 90 минут беріледі. 90 минуттың ішінде жаңағы үміткер адвокат боламын деген. Сол 90 минуттың ішінде 70 балдан төмен емес бал жинауы керек. Егер де өтілімі 70 балдан жоғары бал алған азам екінші сатысында өтеді. Ол екінші сатысы сол жерде оған 3 билет, 3 сұрақтан тұратын билет беріледі. Ол сұрақтар жаңағы адвокат болатын азаматтың келешекте заң нормаларын қалай қолдануы туралы көрсетілетін болады. Соны егер де дұрыс тапсырып жаңағы жақсы өтті деген бағаны алып шыққан азамат өзін әділет министрлігінен адвокаттық жұмыспен айналысуға құқығы бар деген лицензия алады да, сол лицензиясыменен жаңағы аудандық облыстық адвокаттар алқасының ұжымында неге тұрып, тізімге тұрып, соның құрамына кіріп ары қарай өзінің жұмысын бастай береді. Бұл бүгінгі күні адвокат боламын деген әрбір азаматтың осындай жағдайлардың бар екенін сіздердің көгілдір экрандарыңыз арқылы түсіндіріп отырмын. Жалпы сіздерге жүгіну үшін де жалпы халыққа саяси сауаттылықтан бөлек құқықтық сауаттылық маңызды. Расында да жаңа өзіңіз бір сөзіңізді айтып отырсыз, расында аналарымыз бар әлі күнге дейін жаңағы алимент көмегін ала алмай жүрген. Расында да оның құқықтық сауаттылықтың төмендігі де болуы мүмкін. Осы бағытта сауаттылықты арттыру бойынша қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр? Бүгінгі күнде сауаттылықты арттыру бұл президентіміздің қойған бір сұрақтарының бірі. Кешегі өзінің жолдауында 1-ші қыркүйектегі болған біз барынша мына бұқаралық ақпараттарды және мына Facebook, Instagram дейді ғой, солардың бәрін оның бер жағында өзіміздің келгенімізге 2 ай болса да әділет департаментінің Абай облысының өзінің жеке парақшаларын ашып қойдық. Сол арқылы бүгінгі таңда біз осындай шешімін таппайтын көп қойылатын сұрақтардың бірі болғандықтан бұл сұрақтар туралы көп өзіміздің ақпараттарымызды беріп жатқан жайымыз бар. Бірақ келешекте өз ойым бар, бұл ақпараттық нелердің кеңінен тарауына біз облыстың орталығы ғана емес, шалғай жатқан аудандар, шалғай жатқан аудандардың ішіндегі ауылдарға дейін жеткізуге. Себебі өзіңіздің білетін болса, кейбір сұрақтар соның ішінде жаңағы айтады ғой, әлеуметтік аз қамтырылған адамдар жағы дегенде, осы алимент жағы бүгінгі күндерде көп сұрақтар туындайды. Өз басым май айында облыс бөлінбей тұрғанда Ұржар, Күршім аудандарында болғанымда да қойылған сұрақтардың көбі осы алимент жағында болған. Алимент алу, алиментті бөлінсе де бүгінгі күнге дейін төленбей жатқандары туралы сұрақтар болған. Сол себептен қазіргі кезде өзіміздің жеке облыс жаңадан құрылғаннан кейінгі басым өзіміздің
насихатымызды басым құқықты саладағы жұмыстарымызды осы алимент жайына көп көңіл бөлудеміз. Ендігі жердегі айтып отырмын, уақытымыздың қазіргі ұйымдастыру жұмыстары жүріп жатыр ғой. Келешекте біз мысалы алыс-алыс аудандардың ішіндегі алыс ауылдарға да түсіндіру жұмыстарын жүргізудеміз. Бұған тағы ойымыз бар. Мысалы сабақ басталды, енді ғана мынау заң саласында оқитын студенттерменен кездесу өткізіп, солар арқылы түсіндіріп, волонтерлар арқылы түсіндіріп, олардың да ауылдан келген азаматтар бар ғой ішінде, мысалы студенттер, солар өздер жаққа барғанда да осыны қолғабыс қылып, кісілердің құлағына жеткізсе деген ойымыз бар, осы салаларда жұмыс атқарамыз деп отырмыз. Расында да, иә. Жаңағы алимент жағдайына мен журналистік көзқарастан шыққым келіп тұр аға. Азаматтық көзқараспен қарап көрейікші. Расында кейбір өзіңіз айтып отырсыз, тұрмысы төмен отбасылар бар, сондай ер адамда болуы мүмкін, жұмысы жоқ, иә. Алимент төлеуге жағдайы жетпейді. Бұл жағдайда қандай дүниелерді қарастырады? Біз бұл жағдайларда қазіргі өзіңіз білесіз, біздерде 2010 жылдан бері институт частных судебных исполнителей, жеке сот орындаушылардың ашылғаннан бері бүгінгі таңда сот орындаушыларға менен жұмыс жасағанымызда алиментін төлей алмай жүргендердің ішіндегілерді тағы жаңағы сот шешімін орындаудың бір тармағы ретінде оларды жаңағы әлгі центр занятости бар ғой, сол арқылы жұмысқа орналастыру. Осы салада да жұмысты жүргізіп жатқан жағдайымыз бар жеке сот орындаушылардың. Әрине көп жерлерде сол борышкерлердің ондай жұмысқа барғысы келмейтіні, заң талабынан біздің сот орындаушылардың оларды мәжбүрлеуге оған құқығы жоқ. Бірақ ұсыныс жасай отырып түсіндіру, егер де өзінің сот шешімін орындамай жаңағы алиментін төлеуге, я болмаса басқа да сот шешімімен міндеттелген жаңағы жағдайларды орындамайтын болса, оның әкімшілік жауапкершіліктің бар екендігін, әкімшілік жауапкершіліктен кейін орындамаса қылмыстық жауапкершіліктің бар екенін түсіндіреміз. Да, результаттары бар, кейбір жерлерде жұмысқа орналасып сол жаңағы алименттерді төлеп жатқан жағдайы бар. Оның бер жағында біздер жиі-жиі жаңағы алиментті төлеу, мысалы осы тамыз айында мектепке бару акцияларын өткіземіз. Бұған бізге құқық қорғау органдары да көмектесіп отыр. Бұл акцияның несі, сол қарызы бар алиментін төлемейтін борышкерлерді анықтау, сол борышкерлердің жаңағы қолындағы мүліктерінде, қолындағы жаңағы нелерінде бар болса, дүниелері бар болса, солардан жаңағы төлеткізу, өндіру. Иә, ал енді мынандай сауал туындайды. Расында да осылай 5-6 ай өтіп кетті, тіпті бір жыл өтіп кетті дейікші осы мәселе бойынша. Бұл жаңағы барлығы орнына қойып қайтарылып беруге тиісті ме, әлде жұмысқа тұрған күннен бастап төленетіндер? Жоқ, ол қарыздары сот шешімінен шыққан күннен бастап, ол егер де азаматша жаңағы, я болмаса азамат жаңағы алимент өндіруге берді деп сот орындаушыдан қайтадан қайтарып алмаса сот орындау парақшасын, ол қарыз жүре береді. Ол қарыздың мысалы бір жыл жұмыста болған жоқ, мен өтемеймін, мен бүгін жұмысқа тұрдым, бүгіннен бастап төлеймін деген ол болмайды, өйткені ар жағындағы қарызда ол төлену керек. Біздің бұл жерде басты назар аударатынымыз алимент төлеу міндетінен басқа жасөспірім, жас баланың, кәмелетке толмаған баланың құқығын қорғау, оның құқығының жаңағы бұзылған көзқарасына қарауымыз керек. Сол себептен
әкімшілік жауапкершілік пен қылмыстық жауапкершілікке тарту бұл енді төлемеген жағдайдағы шектен шығады ғой, енді басқа лазымыз қалмады дегенде. Сондай жағдайда бұл адвокат бұл жаңағы жауапкершілік туындайды. Әрине біздерде біраз азаматтар бар, біраз жаңатқару парақтары бар, орындалуы өте қиын. Оның орындалуының өте қиындығы болатыны, жұмыс жасап жүрген жерінен кетіп қалуы, жұмыстан шығып кетуі, іздеп оның қайда орналасқанын табу қиын. Я болмаса, бүгін біздің Абай облысында тұрса, ертең осы жерде қарызы көбейіп, жаңағы біздің жеке сот орындаушылар мазалай бастаса, оның басқа Алматыға, Астанаға қарай шығып кетуі. Міне сол оның іздеу, оны табу, оның мекенжайын, мекенжайына жаңа атқару парағын жіберу, олар да біраз көп уақыттар алады. Рахмет аға. Жалпы енді расында да бір жақсы кітап оқығандай болып, жақсы әңгіме. Мен уақыт өте шығыпты. Енді Абай облысы тұрғындарымен қалай байланыс орнатасыздар қазіргі таңда? Біз Абай облысының әрқашанда ашықпыз. Сағат 9-дан 6:30-ға дейін жұмыстамыз. Келем деушілерге өзіміздің осы Семей қаласындағы Мәңгілік ел көшесінде 26А ғимаратында орналасқанбыз. Ал негізінде жаңағы біздің өзіміздің жеке парақшамыз бар. Абай облысының әділет департаменті деген. Ол парақша 24 сағат 7-сіне 7 күн жұмыс жасайды. Ондағы парақшаға біздің қызметкерлер мониторинг жасап отырады. Онан басқа біздің электронный адресіміз бар. Жеке соғанда әділет департаментіне жазуға болады. Бүгінгі таңда тіпті болмаған өзінде де сіздер арқылы да бізге байланысқа шықса, біз оны қалдырмаймыз. Себебі президентіміздің бірінші қойған тапсырмасы, бұлағы, каждый мемлекеттік қызметкер өзінің саласының кәсіби маманы болу керек, және алдына келген азаматқа толықтай жауап беруге міндет. Бұл қағида біздің әділет департаментімен ұсталуда, ол қағида бойынша жұмыс жасап жатырмыз. Әрбір азаматқа қолма қол жауап беруге жағдайымыз бар. Егер оның қойған сұрағы қолма қол жауап беруден бұрын жеке әдебиет, жеке жаңағы іс құжаттарын қарау керек болатын болса, біз қарап оған заңда көрсетілген 15 күннің ішінде я болмаса тез жағдайда керек болатын болса, тез арада жауап береміз. То есть қорыта айтсам, әрбір азаматтың бізге жіберген сауалдамалары мен шағымдары жауапсыз қалмайды. Рахмет аға. Жалпы жаңағы енді қорытынды сөз болсын тағы да. Адвокат болам, қорғаушы болам дейтіндер, және нотариалды құжаттар әзірлеушісі болам дейтін мамандар не істеу керек қазіргі таңда? Біріншіден, адвокат болса да, нотариат болса да, бұл кәсіби осы салада заңдық дипломның болуы қажет етеді. Онан кейінгі жаңағы адвокат қалай боламыз деген өткізген процедура бар ғой, айттым ғой, жаңағы сондай процедуралардың бәрінен өтуі керек. Өз маманың әрбір нотариус, я болмаса әрбір адвокат өз маманы болу үшін ол біліктілігін арттыру керек. Бүгінгі заманда, бүгінгі күнде очередьте тұрып, я болмаса жаңағы даже келісім шарт, бір дүниеде жылжымайтын мүлікті сатып алсаңыз да, бұрынғыға 2-3 күнге дейін жүретін емес. Нотариатта келіп нотариусқа сатушы мен сатып алушы өз құжаттарымен келетін болса, сол жерде мәміле жасалынып, сатып алу, сату туралы сол жерде ол мемлекеттік тіркеуден өтіп, бір келіп жаңағы нотариустың алдынан өтіп құжаттарын алып, жаңағы алған дүниесінің иесі болып кете береді. Бұл дегеніміз бүгінгі заңдағы әділет департаментінің ірге жоғары деңгейдегі қызмет көрсету талабының бір саласы болып табылады. Рахмет аға.
Жалпы бүгін бір тағылымды тақырыпты талғап, көрермінгі жете түсіндірдік деген ойдамыз. Өзіңізге студиямызға келіп, тақырыпқа тоздық болып, әңгімеңізді өрбіткеніңізге алғысымызды білдіреміз аға. Рахмет. Я құрметті көрермендер, бүгінгі біздің бағдарламамыздың тақырыбы әділетті мемлекетке бағытталды. Бейсенбек Қанайбекұлының айтуы бойынша қазіргі таңда Абай облысында әділет департаменті өз жұмысын бастады және ресми парақшалардан да өздеріңіз біліп көрсеңіздер болады. Біз осылай ақпарат бердік, құрметті көрермен. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.